Саламатсыздар ма студенттер? Бүгінгі онлайн сабағымыздың тақырыбы энтомоздар. Сабағымыздың мақсаты энтомоз ұғымын меңгеру, қоздырғыш жәндіктерді білу, энтомоздың белгілерін, диагностикасын, зиянын түсіндіру. Энтомология грек сөзіне аударған кезде энтомон жәндіктерді және логос ілім деген мағыналарды білдіреді. Жәндіктер арасында пайдалы және зиянды түрлер тіркелген. Зиянды түрлері өсімдіктер мен жануарлар арасында кеңінен таралған. Жәндіктер жануарларға қатысты не ауру қоздырғыштар ретінде басқа да аурулардың қоздырушыларын тасымалдаушы көзі болып қарастырылады. Ал кейбір жағдайда жәндіктер ауру қоздырушыларының аралық иесі рөлін атқарады, мал өнімдерін жарамсыз жағдайға жеткізеді. Осыған орай жәндіктердің тудырған ауруларын энтомоздер деп атаймыз. Морфологиясы мен биологиясын айтып өтетін болсақ, жәндіктердің дене құрылысы бас, көкірек және құрсақ бөліктерден тұрады. Басында көздері, мұртшалары мен тұмсығы орналасқан, көкірегімен жалғасады. Көздері күрделі бөліктерден құралған, екеу, басты екі жағына орын теуіп, қосымша төбе тұсында 1-3 көшшелерден жайғасады. Мұртшалары ұзын, қысқалы, саны бойынша 2-ден 4-ке дейін болады. Сезім қызметін атқарады. Тұмсығы жәндіктің азықтану түріне қарай кеміруге, қан соруға, тесіп соруға бейімделген. Көкірегінде 1 немесе 2 жұп қанаттары бекінеді. Кейбір жәндіктерде кішігірім қанаттары зырылдауық, ызылдауық болады. Қанаттағы талшықтарына қарай ажырата балау жүргізіледі. Бунақтардан құралған сирақтары 5 буыннан тұрады. Жамбас, ұршық, сан, сирақ, табан тұяқ көкірегіне бекінген. Суретте көрсетілген көбею жолы 2 жолмен өтеді, толық және шала дамып түрлену арқылы өтеді. Азықты қабылдауына қарай өсімдік шырынымен, малдың қанымен, шіріген субстраттармен және тағы да басқамен қоректенеді. Жәндіктердің экологиясына келетін болсақ, тіршілігіне қоршаған орта көп әсер етеді. Кейбір жәндіктер өсімдіктермен, гүл шырынымен қоректенеді, ал басқа бір түрлері мысалға жүнжегіштермен, мамық жегіштермен және терінің мезгек қабығымен, көк шыбынның балаң құрттары өлексемен, кейбір шыбындар балаң құрттары қимен, нәжіспен қоректенеді. Кейбір шыбындар организмнің тірі ұлпасымен немесе қанымен қоректенеді. Бөгелек тудыратын ауруларды атап өтетін болсақ, ірі қарама гиподерматозы, жылқы гастрофилезі, қой эстрозы, жылқы ринестрозы. Яғни ірі қара гиподерматозы мұртқа жоталарында шодыра, оқалық ауруын туғызады. Жылқы гастрофилезі асқазан ішектерде гастрофилі қоздырғыштарын, бөгелектерін туғызады. Қой эстрозы танау, кеңірдек бөгелектерін туғызады. Жылқы ринестрозы кеңірдекте бөгелек құрттарын туғызады. Яғни бұл тақырыпты алдағы уақытта айтып өтетін боламын. Жануарлардың энтомоздарына қарсы күресу шараларын жүргіземіз. Яғни жануарлар денесіне паразиттік жәндіктер түскен жағдайда уақытылы және жүйелі күресу шараларын жүргізу керек. Малдың денсаулығын сақтау, шаруашылықтың өнімділігін арттыру мақсатында. Яғни жәндіктерге қарсы химиялық күрес шараларын жүргіземіз. Инсектицидті дәрі-дәрмектермен, бутокс эмульсия түрінде циперметрин, солы ерітіндісін, неоцидол, фосфор органикалық қосындысын және себен ұнтақтарымен малды бүрку арқылы, жуындыру, ваннаға шомылдыру, шашу арқылы жолдарымен домдаймыз. Ал қоражайларды өңдеу жағдайында жүргіземіз және жеке құрал-саймандарды дезинфекциялау мақсатында өткіземіз. Санитарлық гигиеналық шараларды жүргізу кезеңінде мал қорасында
көнді, қалдықтарды, қиғалдықтарын күн сайын шығарып тазалап отыруымыз керек. Еден мен қабырғаларды аптасына 1 рет дезинсекциялауымыз жөн. Және жәндіктер ұя салатын жерлерді бітеп тазалап отыру керекпіз. Қорытындылай келе, энтомоз тек теріні ғана зақымдамайды, сонымен қатар жұқпалы аурулар тасымалдаушы ретінде бола алады. Малға тигізетін зияндары малды әлсіретеді, арықтау, қаназдыққа әкеліп соғады, анемияға, теріні зақымдайды, жарақат пен инфекция туғызады. Сүт бағытындағы, ет бағытындағы жануарлардың өнімділігін күрт төмендетеді. Күресу шараларында міндетті түрде кешенді шаралар жүргіземіз. Химиялық, санитарлық, биологиялық және физикалық, ұйымдастырушылық, жеке қауіпсіздік шараларды жүргізіп отыруымыз тиіс. Назарларыңызға рахмет.